Орал қаласының үш аумағында тасқыннан зардап шеккендер үшін баспаналар салынып жатыр. Жоспарға сай құрылыс қыркүйекке дейін аяқталып, үйлер пайдалануға берілмек. Бұл мемлекет басшысының тапсырмасы. Атқарылып жатқан жұмыстардың барысы қандай? Осы сауалға жауап іздеген арна тілшілері құрылыспен танысып қайтты. Орал қаласының Көкжиек шағын ауданында 103 үй бой түзуде. Оған 5 құрылыс компаниясы тартылған. Қазір жүздеген жұмысшы күн-түн демей еңбек етуде. Басты мақсат қыркүйектің біріне дейін баспаналарды тапсыру. Қаз-қатар тізілген қызыл үйлер алыстан менмұндалап тұр. Қазір баспаналардың барлығында дерлік ішке әрлеу әктеу жұмыстары жүруде. Сонымен бірге аулаларды абаттандыру, айналаны қоршауда іске асуда. Құрылысқа жауапты 5 мердігердің қатарында Алтынорда серіктестігі бар. Тасқын салдары қарапайым халыққа өте қиын болды. Қазіргі заманда баспанасыз қалған өте ауыр жағдай. Осыған орай Алтынорда иелері өз қаражатына 15 үй салып беруге мақсат етті. Проблема материалдымен жоқ, жұмысшылар жеткілікті. Технозорымыз бар, технозорымыз қадағалайды. Шағын ауданда 45 үйде тұрғызу Бәйтерек Констракшн серіктестігі жұмысшыларының мойнында. Олар өздеріне жүктелген міндетті мінсіз атқарып, баспаналар құрылысын уақытында аяқтауды көздеп отыр. Жұмыс қарқынды жүруде. 45 үй салып отыр. Қазір бүкіл сыртқы тас қалануы, төбе жауылы жұмыстар бәрі 100% бітті. Ішкі жұмыстар жүріп жатыр. Алла осы сұраққа үлгереміз, одан ертерек бітіреміз. 100-ден асам кісі құрылысшылар жұмыс жасауда. Облыс бойынша тасқыннан зардап шеккен тұрғындарға арнап 775 баспана салынуда. Қазіргі таңда Бөрлі Сырым аудандарындағы бірқатар тұрғын үйлер пайдалануға берілді. Рауан Дәлей, Рүстем Мишжан, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.